бағдарламаның бас демеушісі Huawei компаниясы. Біздің демеуші Huawei P9. Тек оның камерасы түсірген суреттер әлеуметтік желдегі фолловер санын күрт өсіреді. Баршаңызға сәлем, бұл ревю біз бастадық. Сүйінші, биатлоншы Алина Райкова мен фристайлшылар универсиаданың қос алтынын қоржынға салды. Бурагоз Чевитке қастандық жасалды. Ревю құзырында Түркиядан эксклюзивті кадрлар. Волонтерлердің ата-аналары неге өкпелі? Джастин Бибер, Kanye West пен Дрейк Грэмми марапатына байкот жариялады. Комедия жанрына үйренген отандық көрермен мелодраманы қалай қабылдайды? Пустим небесные фонарики. Хорошо. Универсиаданың үшінші жарыс күні жемісті басталды. Алина Райкованың триумфымен тұңғыш алтын қанжығаға байланды. Араға сағат салып, фристайлшы Жанбота Алдабергенова мен Бағлан Іңкәрбек жеңіс тұғырынан көрінді. 2014 жылы Сочи Олимпиадасында бақ сынаған мен Алина Райкова үздік нәтиже көрсете алмағанда, бұл сәтсіздігін спортшылары өз сенімсіздігімен байланыстырды. Қуантатыны сол, бүгін оның жұлдызы жанды. Биатлоншы қызға қолайсыз құбылмалы ауа райда кедергі бола алмады. Жарыс жолында 2-1 қателікке бой алдырса да, ол 15 шақырымға жеке жүгіруді 59 минут 48.7 секундта бағындырды. Бүкіл әлемдік студенттік ойындардың биылғы тұңғыш алтынын қоржынға салған Алина Шучинстің тумасы. Оның шаңғыға деген шабытын оятқан әкесі. Әлі күнге Сергей Райков қызын өзі жаттықтырады. Тіпті Алина 2015 жылы Словакияда әлем чемпионы атанған тұста бәйгеге баптаушысына Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы атағы берілгенді. Айта кету қажет, Райкованың ізін ала мәре сызығына жеткен Галина Вишневская да қарсыластарын шаңғап тұрып күмісті қанжыға алады. Қазақстанды жалпы командалық есепте екінші сатыға көтерген қос фристайлшы Жанбота Алдабергенова мен Бағлан Іңкәрбек те бүгінгі күннің бас қаһармандары. Бұл сылқымның сен бүгінгі жеке фристайл акробатикадан суперфиналда жеңілген үшін алған реванш іспетті. Сол сәтте күміс медалін еншілеп тұрып алтынсыз жарысты аяқтамауға уәде еткенді. Бір сөзде Алдабергенованың қоржынында Европа кубогының абсолютті чемпионы, әлем чемпионатының күміс қола жүлделері де бар. Бағлан Іңкәрбек те құралақан емес. Шымкенттік жігіт Сочи Олимпиадасынан бастап түрлі қысқы спартакиадаларда топ жарғанды. Әзірге Қазақстан ұлттық құрамасының қоржынына 2 алтын, 2 күміс және 4 қола медаль салынды. Әдемі Сейфулла, ревю жаңалықтары. Мойнына гитарасын іліп алып, автобуста тегін өнер көрсетіп жүрген мына музыкант көпшілікке танылып үлгеріпті. Астаналықтардың көңілін көтеріп, қоғамдық көлікте лайв-концерт берген жігіт ағасы кім болды? Қоғамдық көліктегі көңілді кеш, астаналық автобустарда ән салған мына өнерпазды танымайтын жан жоқтың қасы. Қолына гитарасын ұстаған жігіт ағасы елуден серігінге ұқсайды. Ретро әуендердің құшағында тербелген азаматты видеоға түсіріп, Facebook қолданушыларының бірі желіге жүктеген. Бейне жазбаға зер салсақ, бейтаныс адам Шымкенттің тумасы екенін айтып, есімін Махамбет деп таныстырыпты. Махамбет. Махамбет Астана жұртшылығына әсем әнін тарту етіп жатқанда оның жерлестері, яғни Шымкенттегі 91 тобының фанаттары зейнеткерлерге жеңілдік жасаудың жаңа жолын ұсынып отыр. Иглздар қоғамдық көлікте тегін жүру акциясын жариялап, егде жастағы адамдардың алғысына бөленген. Атышулы бойызбен табынушылары автобустың сыртына: құрметті зейнеткерлер, бүгін сіздерге жол ақысы тегін, шын жүректен немерелеріңіз, деп хабарлама қалдырған. Ал игі бастаманы қолдағандар 91 тобының шымкенттік жанкүйерлеріне жылы лебіздерін жарыса жазып жатыр. Мен сіздерді мақтан тұтамын, мен сіздермен мақтанамын. Өте керемет. Бүгінде қайырымды істерге аңсыраған азаматтардың қарасы көбеюде. Алматы қаласында ақшаға малынған мына жас жігіт мұқтаж жандарға қол ұшын беруді жөн деп шешкен сыңайлы. Қолына плакат ұстаған ер адам қажет болса алыңыз, деп жазба қалдырған. Ол дәл осындай акциямен бүкіл тымыдын аралап шыққан көрінеді. Ғаламтор қолданушыларының бірі бейтаныс пендені 28 панфиловшылар саябағында көргенін айтса, енді бірі бұл шара жомарт жігіттің өміріне қауіпті, деп пікір қалдырған. Серік Қазаязбаев, ревю жаңалықтары. Бурагоз Чевиттің қара шаңырағына қаскөйлер тапа-тал түсте от қойып, үйін жандырып жібермек болған. Инсайдерлер Түркиядан осы эксклюзивті кадрларды ревю үшін арнайы жолдағанды. Абырой болғанда актердің өзі дін аман. Ал бұл Қазақстанды қыз-келіншектердің сүйікті теленовеласына айналып үлгерген
Қара Севданның түсірілімі ғана. Әр бөлімнің сценарий қатаң құпияда сақталатын телехикаяда алдағы күндері осы кадрлар көрсетіледі. Хас шауы Эмирмен түсірілім алаңында айқасып жүрсе де, актер сүйіктісін қуантуды да естен шығармайды. Түркияның ең сымбатты серісімен көңіл қосқандарын ұзақ уақыттан бер жасырып келген Фахрия Эвжен Бурак жолдаған гүл шоғымен хатын әлеуметтік желіде жариялады. Сірә ендігі бұл қарым-қатынас жайлы жұртшылықтың бәрі хабардар болған ұқса керек. Универсиаданың үздік өтуіне ерекше атсалысып жатқан тағы бір тарап бар. Яғни еріктілер. Жалақысыз жұмысқа жұмылдырылған еріктінің еңбегі де ерен көрінеді. Алайда тегін іске атсалысқан еріктілердің тым болмағанда тамағы дұрыс берілмейді дейді күйінген ата-ана. Тілшіміз бұл мәселенің мән-жайын біліп қайтты. Әлемнің елу елінен 2000-нан астам спортшы бақ сынасып жатқан универсиадаға бұл жасыл күртешелі жастар да атсалысып бағуда. Бас аяғы 3000 волонтердің барлығы дерлік ілім мен білімге ден қойған студенттер көрінеді. Алматыдан ғана емес еліміздің әр өңірінен жиналған еріктілердің талабы айқын, мақсаты бір. Осы олимпиадаға, универсиадаға негізі әрбір қазақтың өзінің елімізде болып жатқаны мақтаныш тұтып, соған қандай да бір пайда тигізу менің мақсатым. Әркім өз мамандығына сай әрекет еткен еріктілер таңнан кешке қызу тіршіліктің қамына кіріскен. Бірі әуежайда шетелдіктерді күтіп алса, ал бірі спорт кешендерінде сайыстарды үздіксіз бақылауына алуда. Алғашқы медициналық көмек көрсету және де олардың бір жері туристердің басқа да жерлері ауруларына шағымданған кезде нақты дәрігерлерге алғашқы көмек көрсетіп, солардың шағымдарын біз сұрап ағылшын тілінде және де соны дәрігерлерге жеткізіп беру. Біздің бағыт жаңағы IT, осы универсиадада болатын жаңағы IT саласына байланысты жаңағы компьютерлердің жұмыс істеуі, жаңағы приборлардың әртүрлі құралдардың өз бағытымен жұмыс істеуіне біз қамтамасыз етеміз. Біз жалпы еріктілер қатарында болғандықтан көбіне гид, аудармашы, тасымалдау, көмек және де мына билеттерді тексеру жұмыстарымен айналысамыз. Ал жастардың жұмысына жалақы төлене ме? Жоқ, қаржы төленбейді. Бізге көріп тұрғаныңыздай мынандай экипировка беріледі, тегін тамақ беріледі, жолымыз тегін, даже метроға да тегін. Сосын біткен кезде бізге сертификат берілді. Алайда волонтерлар жағдайының жасалуына қарын ашқан тарап та табылды. Жазира Тәжбекова атты Facebook қолданушысы еріктілер қатарындағы өз ұлына берілген тамаққа көңілі толмаған. Тіпті ол толқынысын желі қолданушыларымен де бөліскен. Десе де жұмысқа жан тәнімен кіріскен еріктілер сөз соңын қарнымыз тоқ болмаса да көңіліміз тоқ дегенге келтірді. Бұл жерде өзіміздің өз еркімізбен, волонтер деген өз еркімізден болғандықтан біз өз еркімізбен қатысуға ынтамызды білдірдік. Ақылас Тұрсынбек, Тимур Баяхметов, Ревью жаңалықтары. Грэммидің біз үшін маңызы қалмады. Джастин Бибер мен Дрейк айтулы марапаттың баяғы абыройынан айырылғанына қапалы. Кани Уэс салтанатты ұйымдастырушыларды нәсілшіл деп айыптайды. Сондықтан үшеуі бірігіп премияға байкот жариялады. Байкот беделді жүлденің әжептеуір қадырын қашырғаны рас. Миллиондаған қолдаушысы бар үш бірдей әншінің теріс айналуы көптің көңіліне күдік ұялатты. Джастин Бибер мен Дрейк жүлденің жыл сайын белгілі бір өнер иелеріне ғана табысталатынына налыды. Жас әншілердің көзге ілінбеуін әділетсіздікке балайды. Канье Уэст өзімен бірге ақ нәсілділер номинацияға іліксе міндетті түрде жеңіліс табатынын алға тартып, биылғы салтанатта бой көрсетпеймін деп отыр. Бір басында 21 Грэмми жүлдесі бар рэпер жай ғана тойып секіреді. Сында. Бір қызығы, үшеуі де биылғы үміткерлер тізімінде бірнеше номинацияда тұр. Селена Гоместі биыл ұйымдастырушылар мүлде ұмыт қалдырған. Үміткерлер қатарына қосылмаса да салысуға кеткен сылқымды байқай алмадық. Махаббаттың бесігінде тербеліп, ұмытылмас сәттерді бастан кешіргенде ұнжырға түсірудің қажеті қанша дейді бикеш. The Weeknd-пен көңіл жарастырғаны талайдан айтылып келгенді. Енді Селенаның өзі қатынастарын жасырмай әлеуметтік желілер арқылы еркін жариялауға көшті. Ирина Шейктің таяуда ана атанатыны рас па? Сәнбекенің құрсағына құт біткеніне көпшілік күмәнмен қарайды. Себебі бүгін желіге шыққан соңғы фэшн түсірілімінде сылқымның мінсіз мүсіні сол баяғы қалпында көрсетіледі. Ал кейбір түсірілімдерінде ол сөмкені қолданып, жүктілігін барынша жасырауға тырысқан. Әдемі Сейфолла, Реве жаңалықтары. Бас рөлдерді кәсіп емес актерлерге табыстап, шағын бюджетпен таспаланған картина үлкен экранға жол тартты. Шынайы оқиғаға негізделген
«Я люблю тебя, Агырке» фильмы авторларының негізгі миссиясы касса жинау емес, көрерменге ой салу. Картинада ауыр дертке жырап, қыршынынан қиылған дарындығыз Агырке Жұрынбаеваның тағдыры суреттелет. Бейтаныш жандардың өзгенің басына түскен қайғыға бейжай қарамай, ажалдан арашалап қалуға бар күшін сарп еткені сценарийге арқау болған. Агыркенің достары бұл туындыны өз қаржыларына түсірген. Кино үшін енді өткізбеген сатымыз қалған жоқ. Бірінші ол менің маркетингімнен басталды. Және фильм түсірілу барысында бірден сол фотоаппаратты саттық, одан кейін барлық алтындарды ломбардқа өткіздік, одан кейін қалды машиналарды өткіздік. Фильмнің басты рөліне кәсіби емес актерлардың таңдалуының да өзіндік сыры бар. Сол кезде таңдалған критерий ол екеуінің арасында махаббат, екеуінің арасында химияны жасыру мүмкін емес. Жалпы фильм барысында өзгелерге үлгі боларлық кіршіксіз махаббат суреттеледі. Агырке душар болған бұл ауыр кесел қос ғашықтың шыдамы мен сабырын сынға салғаны рас. Ғашығы өмірден озғанмен азаматтың оған деген сезімі әлі күнге дейін өшпей емес. Фильмді көру оның жүрегін қайта сыздатып, ескі жараны тырнайтын болғандықтан ол тұсаукесерде төбе көрсетуден бас тартқан. Я так люблю его. Почему? Потому что все такое чистое, белое и очень красивое. Ал өз кезегінде Агыркеге ол туралы кино түсіреміз деп уәде берген достары өз сөздерінде 100% тұрды. Жалпы бұл киноның қаражаты ондай болған жоқ. Бұл кинода өзіміздің күшімізбен бұл режиссерлар Назия және Мейірімнің әкешелері өте үлкен көмек көрсетті. Өзіміздің актерларды тегін киноға атсалысып болысты. Туынды 1 ақпанда Агыркенің туған қаласы Ақтөбеде көрермен назарына ұсынылмақ. Ал 2 ақпаннан бастап Қазақстанның барша кинотеатрларында көрсетіледі. Прокаттан түскен қаражат қатерлі ісікпен ауыратын науқас балаларға көмек ретінде жіберіледі екен. Адима Сейфулла, Айғаным Мұстапаева, Рыспай Ақыш, РТВ жаңалықтары. Заманына сай адамы. Монитордағы мына қыздың бүгінде ғаламторда танымалдығы артып келеді. 10 жастағы оқушы өзінің инста парақшасы арқылы еліміздегі өзекті тақырыптарды тілге тиек еткен. Олай болса, жас вайнердің астарлы әзілдерін дәл қазір бірге көрейік. Вы думаете, куда собрать? Я в ЦОН, делайте именно регистрацию. Медина бұл вайн арқылы ұзын сонар кезекте тұрып, халықты әуре сарсанға салған уақытша тіркелу тақырыбын әжуалаған. Сонымен қатар жас вайнер Экспо 2017 жанармайдың қымбаттауы сынды өзекті мәселелерді әзілдің астарымен жеткізуге ниеттеніпті. Бүгінде өкінішке орай жағымсыз жаңалықтар өте көп. Сондықтан қазіргі таңда болып жатқан оқиғаларды әзілдің астарымен жеткізіп, оқырмандарымның жүзіне күлкі ұялатса мақсатымның орындалғаны деп білемін. Медина жалғыз емес. Жаңа вайндарын жарыққа шығару үшін көмекке әпкесі келеді. 12 жастағы Фатима сіңілісінің образын жасақтап, таспаға түсіріп, монтажды да өзі жасайтын көрінеді. Біздің түсірілім өте көңілді өтеді. Жұмысты бастамас бұрын декорацияны таңдап аламыз. Одан кейін тақырыпқа сай келетін костюмдерді іріктеп, ғаламтордан фотоларды жүктейміз. Қаршадай баланың әлеуметтік тақырыптарды тілге тиек етуіне анасының да үлесі орасан зор. Эльгиза қос қызына түрлі идея ұсынғанымен инста парақшасын әрдайым жіті қадағалап отырады. Маған балаларым вайн түсіру жайлы ұсыныс айтқанда қарсылық білдірген жоқпын. Бірақ сүйікті істеріңмен айналысқыларың келсе, халыққа пайдалы әрі қызықты және кәсіби деңгейдегі материал жасаған жөн деп ескерттім. Дәл қазіргі таңда оқырмандардың көңілінен шығып жатыр. Әлеуметтік желіде белсенді балақайлар мұнымен шектелмейді. Осы уақытқа дейін ғаламторды Аминок пен Адиок атты бүлдіршіндер дүр сілкіндірсе, Дина есімді мына кішкентай қыз түрлі вайндармен тамсандырып, ағалы қарындасты дидармен толғанай дабсмеш арқылы интернет жұлдызы атанған болатын. Бұл бүлдіршін ұйқыдан оянбай-ақ ғаламтор жұлдызы атанды. Ал сәбиді әлемге танытқан оның анасы көрінеді. Қалай дейсіз ғой? Әрине ұйықтап жатқан қызын суретке түсіріп, алайда фантазиясы берік ана әр суретте сәбиін әр қилы кейіпкердің бейнесінде киіндірген. Олардың ішінде америкалық ғарышкер, рокер, музыкант, тіпті Аяз ата мен Диснейдің Жасминін де кездестіруге болады. Креативті Лаура Изумикаваның инстаграм парақшасын бұл күнде 500 мыңнан астам оқырман тамашалайды. Құрметті телекөрермендер, ревю бағдарламасын осымен аяқтаймыз. Бізді ертеңде қараңыздар. Атжан Нұрсұлтан Ешжан, көріскенше аман сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған Остин сауда белгісі.